Сиқырлы тон ертегісі. Баяғыда алдар көсе жолға шығып әбден тоңады. Тіпті мұрынның ұшына дейін көгеріп кетеді. Үйтпегенде үстіндегі тонының бүтін жері жоқ. Шұрық тесік болатын. Уілдеген желден әбден ығыры шығатын. Астындағы аты да кәрі, аяғын әрең басатын. Баратын жері алыс, таяу маңда ауыл көрінбейді. Аязда үсіп өлемін-ау деп келе жатқанда, бір байды көзі шалады. Ол да тоңып, қалтырап келеді екен. Алдар көсе қулыққа басып, жыртық тонының түймесін ағытып жіберіп, әндете бастайды. Түлкі тонға қымтанып отырған бай оны көріп, таң қалады. «Ей, сен тоңбадың ба?» деп сұрайды. «Жоқ, байеке, тоңғаным жоқ. Тоным бар ғой. Керісінше ыстықтап келемін» дейді алдар. «Қалай ыстықтайсың? Тоныңның сау жері жоқ. Әбден тозығы жеткен шұрық тесік қой» дейді бай. «Тесігі көп болған жақсы емес пе? Жел бір тесігінен кіріп, бір тесігінен шығып кетеді. Жылуы ішінде қалады» дейді алдар көсе, қуланып. «Ендеше маған соныңды сатшы» дейді жыртық тон киіп көрмеген бай. «Сатпаймын оны. Сатсам, өзім тоңып қалмаймын ба?» дейді қуланып алдар. «Мен саған түлкі тонымды берейін, үстіне ақша қосып берейін. Атыңды берсең, ойланып көрейін, ақшаның керегі жоқ» дейді алдар. Бай қуанып кетіп, үстіндегі тонын, астындағы атын алдарға береді. Алдар көсе тонды киіп, атты мініп алады да ауылына шаба жөнеледі. Жыртық тонды киген бай алданып қала береді.